Оқушылар, сіздерге қазір сандардың бөлгіштік қасиетін толықтай қарапайым түрде түсіндіріп беретін боламын. Ал ендеше кеттік. Біздер мынандай сандарға тоқталамыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Солай жалғаса береді. Қазірге осы сандарға тоқталайық. Енді сандардың бөлгіштік қасиеті дегенді қалай түсінсек болады? Ол дегеніміз, мынау жоғарыда жазған сандарым қандай сандарды бөле алады деген мағынада. Мысалы ретінде біз бөлшек сандарды қысқартқан кезде, ол сандар көп орынды болса, бір қиындықтарға тап боламыз. Мысалы ретінде бірінші кезекте бір орынды сан алайық. 4 пен 2-ні алайық, 4-тен 2. Оны қысқартатын болсақ, 2-ге қысқартамыз, 2-ден 1 шығады. Ал егерде көп орынды сан берілетін болса, мысалға 23964 алымында 10684 деп алсақ, осындай сандар берілетін болса, бұны қысқартқан кезде біз міндетті түрде қиналып қаламыз. Енді бұл жерден оңай әрі жылдам шығу үшін жоғарыдағы сандардың қасиеттерін біліп алсақ жеткілікті екен. Ал ендеше біз соған тоқталайық. Бірінші кезекте біз 2-нің қасиетінен бастайық. 2-нің қасиеті бізде қарастырып отырған санымыздың соңғы цифры жұп болса, немесе 0, 2, 4, 6, 8 бен аяқталатын болса, онда ол санда 2-ге бөлінеді деген сөз. Мысал ретінде алайық. Қарапайым 30 деген санды алсақ. Соңғы цифры 0 мен аяқталып тұр. Оны 2-ге бөліп көрейік. 2-ге бөлсек 15 екен. Яғни ол дұрыс деген сөз. Мысалға 13 деп алсақ, цифр тақ. Онда шарт бойынша 2-ге бөлінбеу керек, ал мына жерден бөліп көрейік. Бөлетін болсақ 6,5. Яғни ол сан 2-ге бөлінбейді екен. Тағы да мысал 6-ны көрейік, 6. 16 бөлу 2. Соңғы цифр 6-ға аяқталып тұр. 16-ны 2-ге бөлсек 8. Яғни 16 деген сан 2-ге бөлінеді. Бұл түсінікті деп ойлаймын. Ендеше келесі бізде 3-тің қасиеті. 3-тің қасиеті бізде қарастырып отырған санымыздың цифрларының қосындысы 3-ге бөлінетін болса, онда сол санда 3-ге бөлінеді екен. Мысал ретінде 384 деген санды алайық. 384 деген сан 3-ге бөлінеді ма деген сұрақ. Оны анықтау үшін цифрларын қоса саламыз. 3 қосу 8, қосу 4. Тең болады 3-ге 8-ді қосатын болсақ, ол 11. 11-ге 4-ті қоссақ, ол 15. Енді 15 3-ге бөліне ма? Әрине бөлінеді, ол тең 5-ке. Яғни бастапқы 384 деген санымызда 3-ге бөлінеді деген сөз екен. Ал кезекті бізге 4-тің қасиеті. 4-тің қасиеті мынандай екен. Қарастырып отырған санымыздың соңғы 2 цифры 4-ге бөліне ме? Егер бөлінсе, онда сол санда 4-ге бөлінеді деген сөз. Мысал ретінде қандай сандар алсақ болады? 364. 364. 500 дейік. Тағы қандай сандар алсақ болады? 1508 деп алайық. Осы үшеуін қарастырайық, Бізде мынау бірінші санның соңғы 2 цифры 64. 64 4-ке бөліне ме? 64-ті 4-ке бөлетін болсақ 16.
яғни бөлініп тұр, онда 364 деген санда 4-ке бөлінеді деген сөз. 500-дің соңғы екі цифры 2-0. Оны 4-ке бөлсек 0. Онда 500-де 4-ке бөлінеді деген сөз. Ал 1508 4-ке бөліне ме? Оның соңғы екі цифры 0 және 8. 8-ді 4-ке бөлетін болсақ, ол 2. Онда 1508-де 4-ке бөлінеді деген сөз. Бұл 4-тің қасиеті. Ал енді бізде 5-тің қасиеті. 5-тің қасиеті бізде қарастырып отырған санымыздың соңғы цифры 0-ге және 5-ке аяқталатын болса, онда ол санда 5-ке бөлінеді деген сөз. Мысалға, 15, 25, 1035 дей салайық, е? Және 0-ге аяқталатын болса, мысалға 110, 970, мысалға соңғы цифрлар қарасаңыздар 5-ке, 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 0-ге, 0-ге аяқталып тұр, е? Онда бізде осы сандарда жаңағы 5-ке бөлінеді деген сөз. Кезек бізде 6-ның қасиеті. Бізде қарастырып отырған санымыз 6-ға бөліну үшін ол сан 2-ге және 3-ке бөлінуі шарт екен. Мысал ретінде 18 деген санды қарастырайық. 18 деген санды қарастыратын болсақ, 18-ді біз бөлейік 2-ге. 18 бөлу 2 тең болады 9-ға. Ол орындалып тұр. Ал енді кезекте 18-ді 3-ке бөлейік. 6 бөлініп тұр. Яғни жаңағы 18 деген санымыз 2-ге де 3-ке де бөлініп тұр. Онда 6-ға да бөлінеді деген сөз. Кезек бізде 7-ның қасиеті. 7-ның қасиетін көп жерде айта бермейді. Сондықтан жақсылап түсініп, үйреніп алыңыздар. 7-ның қасиеті бізде былай екен. Қарастырып отырған санымыздың соңғы цифрын бөліп алып, және оны 2-ге көбейтіп, алдындағы цифрлардан азайтатын болсақ, және шыққан сан 7-ге бөлінсе, онда сол санда 7-ге бөлінеді деген сөз. Мысал ретінде 343 деген санды алайық. 343 7-ге бөліне ме? Мынау жерден соңғы цифрды бөліп алайық, жаңағы айтқанымдай. 3-ті бөліп алайық. 34 азайту 2 көбейту 3. Тең болады 34 азайту 2 3 6. 34-тен 6-ны азайтсақ 28. Енді 28 бөлу 7 тең 4. Бөлініп тұр. Ендеше бізде жаңағы 343 деген санымызда 7-ге бөлінеді деген сөз. Енді кезек 8-ның қасиеті. 8-ның қасиеті бізде 8 жаңа қарастырып отырған санымыз 8-ге бөліну үшін 2-ге және 4-ке бөліну керек екен. Жаңағы 6-ның қасиеті сияқты, 2 және 3-ке бөлінген сияқты, 8-ге бөліну үшін 2 және 4-ке бөліну керек екен. Ол түсінікті деп ойлаймын. Енді кезек бізде 9-ның қасиеті. 9-ның қасиеті бізде 9-ның қасиеті 3-тің қасиетіне ұқсас. 9-ға бөліну үшін қарастырып отырған санымыздың цифрларын қосындысы 9-ға бөлінсе жеткілікті екен. Мысал ретінде 180 деп ала салайық, 180. Цифрларын қосайық. 1 қосу 8, қосу 0. Тең болады. 1-ге 8-ді қоссақ 9, 9-ға 0-ді қоссақ 9. Және 9-ды 9-ға бөлсек, ол тең 1. Бөлініп тұр, е? Онда жаңағы 180 деген санымызда 9-ға бөлінеді деген сөз. Осы сияқты 4 орынды, 5 орынды сандар болады. Сол кезде цифрларын қосып көресіздер. Жаңағындай 9-ға бөлінсе, ол санда 9-ға бөлінеді деген сөз. Кезек бізде 10-ның қасиеті. 10-ның қасиеті бір ең оңай қасиет. Барлығымыз білеміз деп ойлаймын.
Ол дегеніміз жаңа қарастырып отырған санымыздың соңғы цифры 0-ге аяқталса болды. Мысал ретінде 10, 20, 30, 100, 1080 деген сияқты. Соңғы цифры бізде 0 болып тұр. Яғни соңғы цифр 0 болса болды, ол санда 10-ға бөлінеді деген сөз. Кезек бізде 11-дің қасиеті. 11-дің қасиеті бізде мынандай екен. Жаңағы қарастырып отырған санымыз, сол қарастырып отырған санымыздың тағы орындағы сандарын қосып, яғни тағы орындағы цифрларды қосып, және жұп орындағы цифрларды қосып, тағы орындағы цифрлардың жұп орындағы цифрлардың қосындысын азайтсақ, және сол жерден шыққан сан 11-ге бөлінетін болса, онда сол санда 11-ге бөлінеді деген сөз. Мысалы ретінде алайық, 87, 63, ойдан бір ұзақ сан алсақ, 87, 63, 50, 64 деп алайық. Ендеше бұл сан бізге 11-ге бөліне ме деген сұрақ. Оны анықтау үшін былай істейміз. Сол жақтан бастап номер қоямыз. 8 бізде бірінші орында тұр, сондықтан ол тақ. 7 екінші орында тұр, жұп. Тақ, жұп, тақ, жұп, тақ, жұп. Енді қарайық. Тақ орындағы цифрларды қосып шығайық. 8 қосу 6, қосу 5, қосу 6. Жұп орындағы қазірге осыны шығарып алайық. 8-ге 6-ны қоссақ 14, 14-ге 5-ті қоссақ 19, 19-ға 6-ны қоссақ 25. Ал енді жұп орындағы сандарды қоссақ, жұп орындағы сандар тең болады 7 қосылған 3 қосу 0 қосу 4 тең болады 3-ке 7-ні қоссақ 10, 10-ға 0-ді қоссақ 10, 10-ға 4-ті қоссақ ол 14. Енді біздегі формула мынау. Біздегі бар формула тақтан жұпты азайтамыз және бөлеміз 11-ге. Сонда 11-ге бөлінетін болса, онда ол санда 11-ге бөлінеді деген сөз. Яғни формула осы. Тексеріп көрейік. 25-тен 14 азайтайық. 25 азайту 14 бөлі 11. Тең болады. 25-тен 14 азайсақ, ол 11. 11-ті 11-ге бөлсек, ол тең 1. Ендеше жаңағы осы көп орынды санымыз 11-ге бөлінеді деген сөз. Бұл бізде 11-дің бірінші бөліну белгісі. 11-ге бөліну үшін екінші белгісі берілген санды оң жақтан 2-2-ден топтап қосамыз. Сол кезде олардың қосындысы 11-ге бөлінсе, ол санда 11-ге бөлінеді деген сөз. Мысал ретінде 528 деген санды алайық. Оң жақтан дедім, сол жақтан емес, оң жақтан. Оң жақтан 2 орын бізде 28. Ал сол жақтан 2 орын жоқ, 1 орын. 2 орын жоқ болса, алдына 0-ді қоса салсақ болады. Яғни 5. Ол дегеніміз 5 қосылған 28. 5-ке 28-ді қоссақ, ол 33. Ал 33-ті 11-ге бөлсек, ол тең 3-ке. Яғни жаңағы 528 деген санымызда 11-ге бөлінеді деген сөз. Болмаса, жаңағы 528-дің оң жағына, оң жағына жаңағы 0-ді тіркей салып, мысал ретінде жаңағы 528 деген санның оң жағына 0-ді қосайық. Сол кезде
бізде мынау жерде тақ жұп деген пайда болады. 5-ке 8-ді қоссақ 13, одан азайтамыз, жаңағы жұп орынды 2-ні. Сол кезде 11 шығады. 11-ді 11-ге бөлсек, ол тең 1 болады. Сонда осылай анықтасақ болады екен. Яғни, осындай 11-дің 2 белгісі бар. Ал енді кезекте бізде 12-нің қасиеті. 12-нің қасиеті бізде мынандай екен. Жаңағы 6-ның, 8-дің қасиеті сияқты 12-нің қасиеті бізде берілген санымыз 12-ге бөліну үшін ол санымыз 3-ке және де 4-ке бөліну керек екен. Ал 15-тің қасиеті берілген санымыз 3-ке және 5-ке бөліну керек екен. Онан кейін мысалға 36-ның қасиеті бар. 36-да бізде 4 пен 9-ға бөліну керек екен. Яғни жаңа қарастырып отырған санымыз 9-ға бөлініп 4-ке бөлінбей қалса, онда ол сан 36-ға бөлінбейді. Шарт қанағаттану үшін 4-ке де 9-ға да бөліну керек. Онан кейін 20-ның қасиеті бар. 20-ның қасиеті 4-ке және де 5-ке бөліну керек. Мінекей оқушылар, осындай сандардың қасиеттері бар. Тағы да көп деген сандардың қасиеттері бар негізінен. Бірақ та мектептің есептерінде көп деген 90% есептерде осы сандардың қасиеттері қолданылады.